Нұрсұлтанда сағат 17:00. Біз жұмысымызды жалғастырамыз. Эфир тізгінінде мен Жанар Меңдігерей, сурдоу дармада Жанбота Сәрсенбаева. Маңғыстауда үкіметтік комиссия мүшелері сұйытылған газ бағасын төмендетуді талап еткен бастамашыл топпен кездесті. Басқосуда қоғамды қауіпсіздікті сақтай отырып жағдайды реттеу мүмкіндігі талқыға салынды. Бастамашыл топ газ бағасын төмендетуді талап етті. Президент Қасым-Жомарт Тоқаевтың тапсырмасы бойынша құрылған үкіметтік комиссия өңірде жұмысын жалғастырады. Оны басқару үкімет басшысының орынбасары Ералы Тоғжановқа тапсырылған. Сонымен қатар комиссия құрамында президент әкімшілігінің, энергетика министрлігінің, бәсекелестікті қорғау және дамыту агенттігінің жергілікті атқарушы органдардың, Қазмұнайгаз ұлттық компаниясының өкілдері және басқа да мүдделі тараптар кіреді. Комиссия барлық талаптарды қанағаттандыратын, өзара қолайлы шешім қабылдау үшін өзекті мәселелерді жан-жақты және жүйелі түрде қарастырады. Ақтауда бейбіт шеру жалғасып жатыр. Қазір орталық алаңға мыңдаған адам жиналды. Алаңда күйіз үймен бірнеше шатыр тігілген. Оларға түні бойы көпшілік кезекпен кіріп бой жылытты. Қазір ауа температурасы 3 градус аязды көрсетіп тұр. Соған қарамастан тұрғындар мәселенің жуық арада оң шешімін табарына сенеді. Қалған ақпарды әріптесім Жасын Біркенов айтып берсін. Қайырлы күн. Тап қазір біз облыстық әкімдіктің қасында орналасқан ынтымақ алаңының маңындамыз. Қалам бұқара жиналған жерге қарай дәл қазір өту мүмкін болмады, үйткені тәртіп сақшылары қоршау қалған. Полиция орталық көшенің бәрін жауып тастағанын айтып кету керек. Жалпы жағдай тұрақты, наразылық шеруіне шыққан азаматтар мен полиция арасында қақтығыстың болмағанды айтқан жөн. Қазір алаңда белсенділік байқалады. Қазір бұл жерде мінберден белсенді азаматтар сөйлеп тұрғаны біз естіп тұрмыз. Жалпы бұл жерге мыңға жуық адам жиналған екен. Киіз үй тігілді, жұртқа ас таратылды. Ынтымақ алаңына қарай әлі де адамдар ағылып жатыр. Қара жамбас пен қаламқас кен орындарының мұнайшылары ақтаулық шерушілерді қолдауға келе жатыр. Ал бір топ шерушілер болса, әуежайдан ақтауға апаратын жолды бөгеп тастаған еді. Қалаға қара жермен айналып өтуге ғана болады. Облыс орталығына премьер-министрдің орынбасары Ералы Тоғжанов бастаған үкіметтік комиссия келгеніңді айтып кету керек. Штаб тап қазір өз жұмысын бастап кетті. Осы сағатта келіп түскен бар ақпар менде осы. Ақтау қаласынан Жасын Біркенов және Марат Иғымбаев. Хабар 24. Мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаев Твиттердегі парақшасында Маңғыстаудағы бейбіт шеруге қатысты пікір білдіріп, үкіметтік комиссияға мәселені өзара тиімді шешуді жүктеген еді. Бұған қоса президент құқық қорғау органдарына қоғамдық тәртіптің бұзылуына жол бермеу жөнінде тапсырма берілгені және демонстранттар жауапкершілік танытып диалогқа дайын болуға тиіс екенін айтқан. Ақтауда көлік литрінің газ литрі 90 теңгеден сатыла бастады. Кеше газ құю бекеттерінің иелері бизнестің әлеуметтік жауапкершілік аясында автогаздың 1 литрін 120 теңгеден 85-90 теңгеге дейін арзандату туралы шешім қабылдаған. Десек те қалада кейбір газ станциялары жабық тұр. Еліміздің бәсекелестікті қорғау және дамыту агенттігі жекелеген кәсіпкерлердің бағалық сөз байласуы бойынша тергеуді бастады. Ал Норвегияда былтыр сатып алынған 3 көліктің бірі электрокарлар. Бұл әлемде ең жоғарғы көрсеткіш. Әсіресе норвегиялықтар Тесланы көптеп алған. Америкалық компания жергілікті электромобиль нарығының 12%-ін иеленіп, немістің Volkswagen, жапондардың Toyota көлігін басып озған. Жалпы былтыр бұл елде осы санаттағы 180 мың темір тұлпар сатылыпты. Сарапшылар 2025 жылдан бастап Норвегия жолдарында тек электрокарлар мен сутегімен жүретін көліктер болады болжап отыр. Бұл Скандинавия елінде электрокарларға салық мүлде салынбайды. Менің ойымша келесі жылы электрокарлардың үлесі жалпы сатылған көліктердің 75%-ын құрайтын шығар. Сондықтан 2025 жылы көліктерден тарайтын зиянды қалдықтар нөлдік деңгейге түседі деп ойлаймын. Бразилия президенті Жайыр Болсонару ауруханаға түсті. Мемлекет басшысының халі Багам аралдарында демалыста жүргенде күрт нашарлаған. Сондықтан саясаткер демалысын тоқтатып, арнайы ұшақпен емдеу орнына дереу жеткізілді. Бірақ қазір дәрігерлер Болсонарудың халі қалыпты деп отыр. Бразилия президентінің денсаулығы 2018 жылы сайлау науқаны кезінде шабуылдан соң сыр бере бастады. Ол кезде бір ер адам оның ішіне пышақ салып, саясаткерге бірнеше операция жасалған болатын. Былтыр осыған байланысты Болсонару ауруханаға тағы жатып шықты.
Францияның Марсель қаласында коронавирустың жаңа штамы тіркелді. COVID-19 мутацияға ұшыраған бұл түрін осы шақардағы жұқпалы аурулар институты тұрғындарды тексеру барысында анықтаған. Дерт қаланың 12 тұрғынынан табылып отыр. Өткен жылдың қараша айында да Камероннан оралған адамнан дәл осы штам табылған болатын. Омикронның екпіні қатты. Қыстың ортасында ауру сұрқау көбейіп, бірқатар ел әлекке түсіп жатыр. Ақшта ПТР-тест тапсыру үшін кезекке тұрғандар көбейді. Грекиядағы жағдай да осы. Ал Франция науқастар санының күрт артуына байланысты. Вирус жұқтырғандарды оқшаулау тәртібін өзгертті. Кейін кезде күніне 500 мыңдай адамнан вирус анықталып жатқан ақшта ПТР-тест тапсырушылар қатары артты. Сол себепті қалалардағы тест тапсыру орындарында ұзын сонар кезек пайда болған. Висконсин штатының орталығы Милуоки шаһарында тіпті тәулік бойы жұмыс істейтін орталық іске қосылды. Тестілі орны алғашқы түні-ақ 500-дей көлікке қызмет көрсеткен. Бізде түні бойы көлікпен келіп, тексерушілердің қарасы үзілмеді. Қар жауып, боран соғып қиындық туғызғанына қарамастан, барлығына тиісті қызмет көрсеттік. Індетпен күресу үшін қолдан келгеннің бәрін жасап жатырмыз. Грекияда вируспен күресу бәлек. Күніге ондаған мың адам вирус жұқтырады. Мұнда да тестілі орталығына келушілер көбейді. Соңғы бір тәулікте Грек елінде 36 мыңнан аса адам дертке шалдыққан. Елдің денсаулық сақтау саласына ауыртпалық түспес үшін Афинада тегін экспресс-тест тапсыру орындары ашылған. Мен вирус жұқтырған адаммен байланыста болғандықтан тексерілуге келдім. Барлық қауіпсіздік шараларын сақтап жүргеніммен кеселді жұқтырып алмағаныма сенімді болғым келді. Ал Франция қаңтардың ортасынан бастап шектеуді қатаңдатпақ. Елде COVID-19-ға қарсы вакцина салдырмағандар кинотеатр, мейрамханаға барып, пойызға отыру үшін COVID-төлқұжат көрсетуге тиіс. Заң жобасын парламент қызу талқылап жатыр. Ал екпалған адамдар үшін оқшаулау тәртібі жеңілдетілді. Яғни вакцина салдырғандар дертке шалдықса баяғыдай 10 күн емес, тек 7 күн карантинде болады. Екпе салдырмаған азаматтар 10 күн оқшауланады. Сонымен қатар билік енді COVID-төлқұжатты тек екпе алған адамдарға ғана беруді қарастырып жатыр. Бұған дейін құжат ПТР-тест тапсырғандарға берілетін. Заңның мақсаты азаматтарымыздың жеке және ұжымдық еркіндіктерін шектеу емес. Керісінше, олардың өмірін сақтап, ауруханаларға түсетін ауыртпалықты азайту, дәрігерлерімізді қорғау. Рождество мерекесінен кейін вирус жұқтырғандар қатары күрт артқан Боливияда вакцина салдырушыларға талапты күшейтті. Енді дүкендер мен мемлекеттік мекемелерге екпе салдырған азаматтар ғана кіре алады. Қазір 12 миллионға жуық тұрғыны бар Боливияда халықтың 50% толық вакцина қабылдаған. Дәурен Ақашұлы, хабар 24. Америкалық Apple компаниясының нарықтық капиталы 3 триллион доллардан асып, әлемде ең ауқымды бірлестікке айналды. Оған кеше Нью-Йорк қор биржасында Apple акциясының құны 3%-ке өсіп, 182 доллар 85 центке жетуі себеп. Екінші орында Microsoft, ал үшінші орында Saudi Aramco компаниясы тұр. Apple бірлестігі қаржысын 1 триллион долларға 2 жылдың ішінде жеткізген. Ақыштың шығыс бөлігімен ел астанасы Вашингтонда қар түсті. Боран соғып мыңдаған әуе рейсі кейінге шегерілді. Мемлекеттік мекемелер мен мектептер жабылып мыңдаған адам жарықсыз қалды. Шаһардың кей жерлерінде қардың қалыңдығы 40 сантиметрге дейін жетті. Тіпті Джо Байденнің ұшағы Делавэр штатынан жарты сағатқа кешігіп ұшты. Ал Вашингтонда кортежі кептеліске тап болды. Шаһарда көп жылдан бері мұндай қар түспеген. Маған құрбым хабарласып, талада бәрін қар басып қалғанын айтып, жүр қар лақтырысып ойнайық деді. Мен әзіл шығар деп шықсам, расында жерде әппақ, көкте әппақ. Ядролық қаруға ие 5 мемлекет АқШ, Қытай, Ресей, Ұлыбритания және Франция басшылары ядролық соғыс пен жаппай қару шығаруға жол бермеу жөнінде бірлескен мәлімдеме жасады. Мәтінде ядролық соғыста жеңімпаз болмай және ол ешқашан басталмау тиіс делінген. Бұл құжат бүгін Нью-Йорк жұмысын бастау тиіс болған ядролық қаруды таратпау келісімі жөнінде конференцияның ашылуына дайындалған. Жиын кейінге шегерілген. Сондықтан бес алпауыт елдің басшылары өз мәлімдемесін жариялауды ұйғарды. Ол Ақ үй, Кремль, Елисей сарайы және Қытай сыртқы істер министрлігінің сайттарында жарық көрді.
Семейде ядролық жарылыстар болған полигон аумағын зерттеу толық аяқталды. Радиоэкологиялық зерттеудің кешенді жоспарына сәйкес 18 мыңнан астам шаршы метр жер тексерілді. Соның жартысынан ғалымдар қауіпсіз деп тапты, ұлттық ядро орталығы қызметкерлері атқарған. Жұмыс барышын тілшіміз Талғат Исламұлы баяндасын. Бұрын ядролық сынақ алаңы болған аумақ 13 жыл бойы зерттелді. Осы уақыт аралығында ұлттық орталықта 2000-нан астам маман талмай еңбек етті. Озық құрылғылар әрі зертханалармен жабдықталған әдістемелік база ғалымдардың қолын ұзартты. Нам приходилось достаточно тяжело в этом отношении не было. Бізге оңай болған жоқ. Бастапқыда қандай да бір зерттеу әдістемесіне сүйене алмадық. Кейін ғылыми негіздерді өзіміз жаздық. Соның нәтижесінде полигон аумағы толық ластанбағанын дәлелдеп шықтық. Жартысына дейін радиоактивті заттармен уланбаған, яғни шаруашылыққа қолдануға жарамды. Ядролық полигонның 9000-нан астам шаршы метр аумағы ластанған. Кей жері аспан астында ашық күйде жатыр. Такие прецеденты или примеры есть сверхнормативно загрязнения. Мөлшерден тыс ластануы бойынша Шаған өзенін айтуға болады. Су көзі Атым көлінен бастау алады. Полигоннан сырт жерде жатуы себепті тұрғындар мал жаяды. Ол дұрыс емес. Оған жол бермеу үшін нақты іс-шаралар жасалуы керек. Сорақысы сол, кей тұрғын Атым көліне барып, балық аулауды әдетке айналдырған. Сол себепті полигонның ластанған аумағын жабу мәселесі әлі де болса өзекті. Одним из результатов подтверждения этого всего, конечно. Бұған дейін атқарылған жұмыстардың нәтижесін жоймау үшін полигон аумағын арнайы ядролық қауіпсіздік аймағына дейін қысқарту керек. Жарылыстар жасалған орындарда сынақ алаңдарын құру да маңызды. Қорыта айтсақ, бұл жерде үнемі бақылау болуы қажет. Алда атқарылар жұмыс көп. Полигон аумағын тұрақты бақылауға алу, залалсыз жерлерін қолданысқа беру бағытында жұмыстар жалғаса бермек. Былтыр Семей ядролық қауіпсіздік аймағы туралы заң жобасы парламент мәжілісінде талқыға түскені белгілі. Құжат Семей полигоны жерлерін пайдалану, оның аумағын оңалту және елдің ғылыми әлеуетін дамыту мәселесінде бақылауды күшейтуге бағытталған. Талғат Исламұлы, Медет Гүмірханов, Шығыс Қазақстан облысы, Хабар 24. Солтүстік Қазақстан облысына 50-ге жуық ветеринар жетіспейді. Жалақының аздығынан бұл салада жұмыс істегісі келетіндер азайып кеткен. Президент тапсырмасына орай биыл мал дәрігерлерінің еңбек ақысын өсіру көзделіп отыр. Осылайша жауаптылар жастарды ауылға тартып, кадр тапшылығын шешуді көздейді. Сәкен Әубәкіровтың ветеринария саласында еңбек етіп жүргеніне 20 жылдан асты. Өзі Петропавлда тұрады, бірақ күнде қала маңындағы ауылға қатынап жүріп жұмыс істейді. Табысы аз болса да, қызметіне адал. Жұмыс бізде 6-тан кейін басталады. Басында справка пишеміз Мишкілді. Да, ненормированный рабочий день получается. Но вы же уверены, бір қораға аз дегенде 5 рет кіреміз. 5 рет. Каждый укол істеу үшін. Получается, кейбір кісілер недовольны болады. Келе бересіңдер, надоели дейді. Мемлекет басшысы соңғы жолдауында үкіметке ветеринарлық қызмет сапасын жетілдіру керектігін бас айтты. Осыған орай өңірде алғашқы болып Бескөл ауылында жаңадан станция ашылды. Осы уақытқа дейін ғимарат жалдап келген мамандар қазір жаңа нысанға көшті. Дегенмен жауаптылар өңірде соңғы жылдары құс тұмауы мен мал ауруларының саны көбейгендігін айтады. 20-шы жылы 11 бруцеллез шыққан. 21 жылы 175 бруцеллез. Жаңа айттым, 6 ауылды мекенде. Енді оның барлығын шыққан, қайдан шықты, неге шықты, оның бәрін біз бәрін жақсылап егжей-тегжей тексердік. Сол 5-7 пункттың бәрін жауып, уақытында ветеринар шараларды қолданып, қазір соңғы неде, осы қаңтардың ортасында тағы да тексеріледі. Оң нәтиже алса, ол пункттар жабылады. Иә, өңірде жалақының аздығынан маман тапшылығы байқалады. Қазірдің өзінде 50-ге жоқ ветеринар жетіспейді. Мәселені шешу үшін жауаптылар 2022 жылдың алғашқы 90-ында айлықты өсіруді көздеп отыр. Біздің облыс бойынша ветеринарлардың орташа жасы 54-55 жас маңайында. Біразы зейнетке шыққан мамандар әлі күнге дейін жұмыс істеп жатқандар да бар. Денсаулығына байланысты. Қажетті есептерді жасап, өзіміздің сол қаншама қаражат керек, соның бәрін біз жасап, ұсыныстарымызды беріп қойдық. Облыстық бюджет 3 жылға жасалады ғой. Соны келесі жылдың 1-90-ында бюджет қарастырған кезде соны береді деп сондай неміз, үміттеніміз.
Бүгінде бұл саланың материалдық-техникалық базасы айтарлықтай ескірді. Әсіресе ауылды жерлерде мамандардың көлігі әптен тозған. Сәтін салса, оларды да жаңғырту жоспарда бар. Самат Қайырденұлы, Руслан Алиев, солтүстік Қазақстан облысы, Хабар 24. 2021 жылы Қазақстан тарихында алғаш рет ауыл әкімдеріне тікелей сайлау өтті. Бағдарламасы жақсы үміткерлердің бағы жанып, тұрғындар өз таңдауын жасады. Содан бері 5 ай өтті. Жұмысқа кіріскен әкімдер не тындырып үлгерді. Өңірдегі тілшіміз шолу жасап көрді. Берік Ақбергенов Алға ауданының Үшқұдық селолық округінде 2018 жылдан бері еңбек етіп келеді. Бұған дейінгі жоспарланған жұмыстарды аяғына жеткізу үшін тағы сайлауға түскен. Сөйтіп, үш үміткердің арасында ең көп дауыс жинап жеңіске жетеді. Аз уақыттың ішінде балабақша ашып, 26 миллион теңгеге ауылдағы орта мектепті жөндейді. Елді мекенді абаттандырып, жолды жөндеп, көшелерді жарықтандырып, ескірген саябақты ретке келтірген. Бұдан бөлек жергілікті тұрғындарға кәсіп ашуға қолдау көрсетіп, грант берген. Болашақта осы Үшқұдық ауылдық округі облыстағы үздік ауылдарының қатарына кіргізу арманым бар. Сондықтан күні кеше ғана Үшқұдық ауылында облыстық бірінші пилоттық жобадағы абаттандырылған ауыл 21 деген форум өтті. Сол форумда алдыға қойған жоспарлар болашақта орындалады деген үміттемін. Және армандар көп, сол армандар орындауға мүмкіндік жасалынады деп ойлаймын. Ал Қарағанды облысындағы ең жас әкім Расул Қасенхан ең шалғай ауылдардың біріне әкім болып сайланды. Содан бері қала баласы қайтсемде ауыл тұрғындарының тұрмысын жақсартамын деп жарғақ құлағы жастыққа тимей жүр. Алғашқы иығына түскен ауыр жүк су мәселесі. Гүлшат кентінде ауыз су тасымал, бау-бақша өсіруге, мал суаруға жетпейді. Шамасы келіп сол мал алып жастар негізі қалып отыр, қайтпай отыр ғой енді ауылға. Сол населениені ұстап қалу үшін су мәселесі керек. Жаңағы балалар кесе детсада жаңағы бәрі де болады ғой. Жергілікті жұрттың айтуынша шаруашылыққа қажетті суды іргедегі Балқаш көлінен тартуға болады. Жаңа әкім сол жұмысты қолға алып, жобаның техникалық сметалық құжатын әзірлеп бюджетке өтінім берген. Балқаш көлінен Гүлшат кентіне дейін біздің су құбырымыз орнатылған. Жарты құбырды осы бюджеттік қаражаттарға ауыстырылып, жартысын 3,5 шақырымды күнелікті станциясының спонсорлық, яғни демеушілік арқасында ауыстырылған болатын. Енді келесі жылдан бастап күнара берілетіндей қылып суаруға, жаңағы малға беруге солай шешілетін болады. Ауылда жастарды тұрақтандыру үшін ең алдымен кенттегі әлеуметтік жағдайды жақсарту қажет. Қазір жас әкім елді мекен жанындағы байырғы кеніштердің жұмысын жандандыруға күш салып жатыр. Мырыш пен қорғасын басқа да полиметалдардың мол шоғыры бар аймақта бүгінде геологиялық барлау жұмыстары басталып кеткен. Осылайша еліміздің тарихындағы ең алғашқы ауыл әкімдерінің сайлауы өз жемісін беруде. Тұрғындар таңдаған адамына талап қойып, жылдар бойы қордаланған жұмыстар қолға алынуда. Айта кетейік, Қазақстан бойынша 730 елді мекеннің әкімі сайланды. Сарапшылар мұны еліміздегі саяси жүйенің кемелденуі, әрі қоғамның демократиялық дамуындағы елеулі қадам деп баға берді. Ардақ Асылханұлы, Сайран Ақанбаев, аймақтағы тілшілердің көмегімен Хабар 24. Әзірге айтарымыз осы, арнамыздан алыстамаңыздар, жаңалық күтіңіздер.